Баршаға сәлем, қымбатты тыңдарман. Ресми ақпараттарды әрдайым біріншілерден болып біліңіз келсе, арнамызға жазылып лайк түймесін баса кетіңіз. Лайк басқан қолыңыз қабаттуулы қабырғасын ұстауды нәсіп етсін. Ендеше мен бастадым. Ақмола облысында ер адам психиатриялық ауруханадан қашып кетті. Ақмола облысында психиатриялық ауруханадан қашып кеткен 45 жастағы ер адам іздестіріліп жатыр. Ер адамды іздеуге полиция департаментінің жеке құрамы жұмылдырылды. Высванний Константин Вячеславович 1978 жылы дүниеге келген. Жақсы ауданы Қима ауылы тұрғыны. 14 желтоқсанда 18:30 шамасында ол мекемеден шығып кеткен. Аурухана дәрігері сол күні бірден полиция бөліміне хабар беріпті. Айрықша белгілері бойы 170-175 см, дене тұрқы арық, көзі қилы. Сол күні үстіне көк түсті, күрте қара бас киім, қоңыр түсті етік киген. Полиция Высваннийді есімді азаматтың қай жерде білетіндерге үндеу жолдап, ақпаратты келесі номерлерге хабарлап айтуға шақырды. 8716 32 2 12 02 немесе 102 және ұялы телефондар 871 371 41 02 875 625 5493 деді полиция өкілдері. Видеомыз кеңінен тарап, қажеттілер ету үшін лайк түймесін баса кетіңіз. Комментарияға ой-пікірлеріңізді жаза кетіңіз. Бізді бақылауды жалғастырыңыз.